Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Әзірет Сұлтан мешіті ұсынады. Жұма күнгі уағыз. Әуду биллахи мінеш шайтанур раджим. Бисмиллахир рахманур рахим. Әлхамдулиллахи раббил аламин. Уассалату уассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ва атбахи аджмаин. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا الا ما فهمتنا انك انت الجواد الكريم رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Әуелі баршаңызға Алланың сәлемі, Алланың рахымы, Алланың береке төгілсін. Құрметті мұсылман бауырлар, бүгін қасиетті жұма күні баршаңызға құтты мүбарак болсын. Өткен жұма мен осы жұма арасында пенделікпен біліп істеген, білмей істеген, жасырын істеген, жария істеген қателерімізді, күнәларымызды жаратушы жаббар иеміз өз мейіріменен, өз рахымменен жарылғау берсін. Қадірлі ағайын, бүгінгі жұма уағызының тақырыбы мұсылмандық борышыңды, мұсылмандық борышыңа берік бол. Яғни мұсылман алдындағы міндеттері. Қазіргі қоғамда дерт көп. Әсіресе отбасы ішінде. Келіні мен баласы ата-анасына еш қайыры жоқ. Бала шағасына тым қатал, бірі өтірік айтса, бірі ұрлық жасайды, бірі отбасында ажырасып жатса, бірі сол аманатқа қиянат жасап жүреді. Айналып келгенде адамзат өз болмысын, өз табиғатын, өз мақсатын жоғалтқан іспетті. Ол Алладағы өз міндетімізді орындау былай тұрсын. Қоғам ішінде адам мен адам арасындағы қарым-қатынасты толық өз міндетімізді атқармағандықтың салдарынан қоғам осыншама дерттерге шалдығып отыр. Бұның барлығы сол аз ғана бір мейірімділікке, кешірімділікке, кішіпейілділікке, қамқорлыққа мұқтаж. Қазіргі таңда мейірімділік ауаны қалай жұтсақ, біздерге мейірімділік сондай қажет болып тұр. Құран-ы Кәрімде Хижр сүресі 88-ші аятта Әстәйіз білі, «Вахфиз жанаха кәл лел мүмінин». Мүміндерге өте мейірімді және кішірпейіл бол, дейді Алла Тағала. Мүміндерге өте мейірімді кішірпейіл бол, деп Алла Тағала біздерге бұйырып отыр. Саналық сахаба Нұғман ибн Бәшір радиаллаху анхудан жеткен хадисте Алла елші Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллам өзінің мүбәрәк хадисінде мүміндер бір-біріне сүйіспеншілік, мейірімділік және жанашырлық танытуда бір тұтас дене секілді. Адамның бір жері ауырса, ыстығы көтерілсе,
Бір ағзасы мазасызданса, барлық ағза сол мазасызданған жерге шоғырланады дейді. Мұсылман баласы да адам бір дене секілді, бір-біріне мейірімді жәрдем етіп, қол ұшын беру керек дейді пайғамбарымыз. Ринат ақынның өлең шумақтарында батыр болу шарт емес, текті рухты, бай да болу шарт емес, епті мықты, жай ғана бір жақсылық жасау үшін мейірімді болғаның жеткілікті дейді. Жай ғана бір жақсылық жасау үшін мейірімді болғаның жеткілікті. Адам баласына сіздің алдыңызға келген, сізден бір нәрсе сұраған адамзат баласына, бауырыңызға, туысыңызға мейірімді танытсаңыз, беретін нәрсеңіз болмаса да, жымисаңыз, жақсы сөз айтсаңыз, соның өзі сол мұсылман бауырыңызға жетіп жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мен саңлақ сахабалары осы мейірімділікті, мейірбандылықты, кішіпейілдікті бірінші алға қойған. Сәлем беріп, жағдайын сұраған уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өте сондай ұялшаң, сондай бір мейіріммен жауап береді дейді сахабалар. Ал бізде сол мейірімділік жоқ, тіпті қатыгездік, бір-бірімізге деген дөрекілік басым болғаны салдарынан қоғамның ішінде осындай дерттер өршіп отыр. Құран-ы Кәрімде рухама у байнахум, олар өзара тым мейірімді дейді. Құран-ы Кәрімде сахабалар, пайғамбарлар өзара тым мейірімді, бір-бірінде кішіпейіл. Ал дұшпандарына тым қатал дейді. Сонда екеуінің тепе-теңдігін қараңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мейірімділікті дұшпандарына да жасаған. Тіпті соғыс кезінде егіз алқабына, бау-бақшаларға, тіпті құс жәндіктерге тиіспеуді, оларға зиян келтірмеуді бұйырған. Сонда адам баласына мейірімділік былай қойсын, сол қоршаған ортаға мейірімділіктің нұрын шашып отыр. Ибн Омар радиаллаху анхумен ескен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мұсылман мұсылманның бауыры. Әрине бұл хадисті көп естиміз. Нағыз мұсылман бауырына озбырлық жасамайды, оны ешқашан сатпайды. Кімде кім мұсылман бауырының қажетін орындаса, Алла тағала соның да қажетін орындайды. Кімде кім мұсылман бауырының бір қайғысын сейілтсе, Алла тағала оның да қайғы мұңынан сейілтеді дейді. Ал енді кімде кім мұсылман бауырының бір айыбын, бір кемшілігін көріп оны жасырса, Алла тағала қиямет қайымда сол пенденің айыбын, кемшілігін басқалардан жасырады дейді. Сонда қараңыз, сіз мұсылман бауырыңызға жақсылық жасаңыз, Алла тағала сізге жақсылық жасайды. Сіз кешіріңіз, Алла тағала сізді кешіреді. Сіз айыбын жабыңыз, Алла сіздің айыбыңызды жабады. Біз сол жаңағы бір кемшілігін, бір айыбын көрсек, оны жұртқа паш етсек, сонда біз рахаттанатын секілдіміз. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мұсылманның сипатын, міндетін айтып отыр. Мұсылман алдындағы міндеттерінің бірі жақсылықта жәрдемдесу. Құран-ы Кәрімде وتعاونوا على البر والتقوى. Жақсылыққа және тақуалыққа жәрдемдесіңдер. Мұсылман бауырыңа
жақсылықта жәрдемдес. Тақуалыққа шақыр, тақуалыққа жәрдемдес. Оны намаз оқуға шақыр, ораза ұстауға шақыр. Аяттың жалғасында وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Ал күнәға, күнә жасасуға және дұшпандыққа жәрдемдеспеңдер дейді. Айналайын бауырым, бұл істеп жатқан ісің күнә, бұл істеген ісіңді Алла Тағалам тыйым салған деп соны жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыю, бұл мұсылман алдындағы бауырының міндеттерінің бірі. Қадірлағайындар, уаттақулла, Алладан шынайы қорқыңдар. Инналлаха шадидул иқаб, күдіксіз Алланың азабы тым қатты, ұмытпаңыздар. Демек, бұл аятта Алла Тағала мұсылман адам баласы өзінің мұсылман бауырын жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыю керек екендігін неғып отыр, біздерге бұйырып отыр. Хадисте кімде кім біреуді туралыққа шақырса, сол туралыққа шақырған кісі соның артынан ілесе, артынан ерсе, ілескендердің сауабын сол шақырушыға, жақсылыққа шақырушыға не алып тұрады дейді? Сауабы барады дейді. Сол ерген кісінің сауабы кемемейді, азаймайды, бірақ шақырушы кісінің сауабына сауап ретінде барып тұрады дейді. Ал кімде кім жаманшылыққа шақырса, күнәға шақырса, сол күнә істесе, күнә істеушінің күнәсі күнәға шақырушының мойнына жазылады күнәсі дейді. Сонда, құрметті бауырлар, сауаптың ең пайдасы, сіз жақсылыққа шақырсаңыз, сіздің сөзіңізді құлақ қасып, Алла Тағала хидаят беріп, егер де ол жақсылыққа шақырған кісі намазға шығылса, ораза ұстаса, сол сіз себепкер болдыңыз ғой, соның сауабы сізге барып тұрады. Ұмытпаңыз. Сондықтан да, құрметті бауырлар, мынау әсіресе қоғамдық жерлерде, мынау үйлердің алдында, подъездердің алдында жастардың бір сонда ерсі қылықтары құшақтасып тұруы, ыржалаңдасып тұруы, бұлардың бәрі біздің дінімізде қайшы. Ал енді сол ақсақалды белді азамат ретінде, мұсылман бауыр ретінде соларды жақсылыққа шақыру біздің міндетіміз. Айналайын қарағым, бұлай жасауың ерсі болады, күнә болады, бұлай жасамаңдар, ұят болады деп, еш болмаса сіз тіліңізбен жамандықтан қайтаруымыз мына сіз бен біздің міндетіміз. Ұмытпаңыздар. Біз де сол осы туралықта болмаған уақытымызда қаншама қателіктер жібердік, күнәлі істер жасадық. Ал енді ақтың ақ, қараның қара екендігін, адалдың араның не екендігін білгенден кейін біз жақсылыққа шақыруымыз біздің міндетіміз. Қадірлағайындар, біз оны ұмытпайық. Сіз жамандықтан қайтарсаңыз, олар қайтса да қайтпаса да сізге сауап жазылады. Сондықтан да қоғамдық көліктерде, қоғамдық орындарда жақсылыққа шақыру біздің міндетіміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі бар ғой, көшеде жүрсең, сенің ақың бар, сол көшедегілерді түзе, тура жолға сал дейді пайғамбарымыз. Соны ұмытпай, сол жақсылыққа шақыруды ескеріп жүрейік. Енді білесіздер, мәшһүр хадис, мұсылман мұсылманның алдында бес ақысы бар деген бар. Сәлем берсе, сәлемін қабыл ал.
науқастанса, көңілін сұрап, жағдайын сұрап, зиярат жаса, шақырса, шақырған жерден қалмай бар, түшкірсе, әлхамдулла десе, сіз «Ярхамукалла» деп жауап қайтарыңыз. Ол кісі бақилыққа аттанса, соңғы міндетіңіз жаназа намазына қатысыңыз деген бес мұсылманның міндеті бар. Соның бірінші сәлем беру. Бұл сәлем қазақта сәлем сөзің атасы дейді, сөз сарасы дейді. Сондықтан да сәлем десу мұсылман арасындағы бауырласықты, бауырмалдылықты нығайтады. Сіз таныңыз, танымаңыз, ол мұсылман кісі болса, «Ассаламу алейкум, уа алейкум ассалям» деп сәлем беру, бұл мұсылмандық міндетіміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады: «Ла тадхулунал джанната хатта тумину». Сіздер жәннатқа кіре алмайсыздар, иман келтірмейінше жәннатқа кіре алмайсыздар. «Уа ла тумину хатта тахаббу». Ал сіздер бір-бірлеріңізді жақсы көрмейінше жәннатқа кіре алмайсыздар. Пайғамбарымыз хадисінде айтады: «Енді бір-бірлеріңіз жақсы көрудің жолын үйретейін бе?» Бір-бірлеріңізді жақсы көрудің жолы «Афшу сәләма бәйнәкум». Бір-бірлеріңізге сәлемді жайып жүріңіздер, айтып жүріңіздер. Сіз бір рет сәлем бердіңіз, екі рет сәлем бердіңіз, о, мынау кісінің жүзі жылы ғой, маған сәлем берді ғой деп, сіздің аз да болса да бүйрегіңіз бұрады. Сонда мұсылман мұсылманның арасындағы бауырмашылықты нығайту бұл сәлем беру. Сондықтан да сәлем беру сүннет, ал сәлемді қайтару уәжіп, қадірлі ағайындар. Сыйлап шақырса, шақырған жерден қалма дейді. Қазақта шақырған жерден қалма, шақырмаған жерге барма деген бар. Сондықтан да сізді ілтипатпен, құрметтіпен шақыратын болса, міндетті түрде шақыруды қабыл алып барыңыздар. Қазіргі қоғамда, ой, бізге келмеді бармаймыз, бермеді бермейміз. Бәлкім ода болмаған шығар беретін нәрсесі. Сондықтан есеппен емес, бұл дүниелік есеппен емес, ақыреттік есеппен тепе-теңдік ұстаңыз. Ол бармаса сіз барыңыз, ол бермесе сіз беріңіз, одан кейін тағы да қайтарымы қайтарып жатар. Сондықтан да дүниелік есепті алмаңыздар, ақыреттік есепті алып, мұсылман бауырыңыздың шақыруын қабыл алып, қуанышын бөлсіңіз. Түшкірген уақытында «Әлхамдулилля» деп айтса, сіз естісеңіз «Ярхамукалла», Аллаға шүкір деп, түшкірген уақытында Аллаға шүкіршілік айту, білесіз ба, түшкірген уақытында сонда доля секундта жүрек тоқтайды екен. Сонда бір сілкінген уақытында қайтадан жүрек жалғасып не ала береді, жұмысын атқара береді. Сондықтан сіз өмір сүргеніңізге шүкіршілік білдірдіңіз да «Әлхамдулилля» дедіңіз. Мұрныңыздан қаншама микробтар шығады, сізге Алла Тағала өмір сыйлайды. Міне, сонда сіз «Әлхамдулилля» дейсіз. Соны естіген бауырыңыз «Ярхамукалла», Алланың сізге рахымы жаусын деп айтады, дұға тілейді. Сонда енді қараңыз, осы айтпасаңыз онда сіз екі міндеттен, екі нығметтен махрум қаласыз. Айтпасаңыз, бірінші хамд айтпайсыз, Алла Тағалаға мадақ айтпайсыз. Екінші, сол мұсылман бауырыңызға дұға жасамайсыз. «Ярхамукалла» деген мағынасы Алланың рахымы, Алланың мейірімі, Алланың рахымына бөлен деген мағынаны білдіреді. Алла рахымына бөлесін деген мағынаны білдіреді. Сондықтан да осы сөздерді айтып жүруіміз керек. Егер де «Ярхамукалла» деп айтса, «Яхдина ва яхдикумулла» деп айтқан тіптен жақсы білетін болсақ. Өйткені Алла Тағала саған да, маған да, бізге де не болсын, Алла Тағала бізге сені де, мені де, сендерді де, біздерді де туралыққа салсын деген мағынаны білдіреді. Сонымен қатар ауырып қалса көңіл сұрау, құрметті мұсылман бауырлар,
Науқастанған бауырымыздың жағдайын сұрау, бұл пайғамбарымыз сүннеті. Пайғамбарымыз пәленжедегі сағаба қайда көрінбей кетті ғой дейді. О, Алланың елшісі ол науқастанып қалды дейтін болса, намаздан кейін бірге барамыз дейді, кім баратын дейді, ереді дейді. Сөйтіп, Ибн Аббас айтады, мен де пайғамбарымызбен бірге еріп бардым, бір сағаба науқастанып қалып еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оның қолынан басынан ұстап тұрды да айтты, бұл науқасың сенің күнәңа кафарат болады, Аллаға қарсы келуші сөз айтпа, Алла саған шипа берсін деп дұға тілек тіледі. Қараңыз, бірінші көңіл марқайтып қойды, Алла саған шипасын берсін, мына науқасың сенің жасаған күнәңа кафарат болады, Алла тағала о сенің күнәңді кешіреді. Сондықтан да сабыр ет, Аллаға қарсы келуші сөз айтпа дейді. Сондықтан да қатарымыздағы мұсылман бауырларымызға мейіріммен қарау. Қараңыздар, осы алты сипаттың барлығы мейіріммен қарау. Жаназасына қатысу, бақилыққа аттанған. Пайғамбарымыздың хадисінде айтады, кімде кім мұсылман бауырының жаназасына қатысатын болса, оған Ухуд тауындай, қыраттай сауап беріледі. Жаназасына қатысқаннан кейін қабірде дейін баратын болса, дұға тілек тілейтін болса, оған екінші бір қырат тауындай, Ухуд тауындай сауап беріледі. Міне сонда ең соңғы сіздің мұсылмандық бауырыңызға ақтық сапарға шығарып салу бізбен сіздің міндетіміз. Сондықтан да мейірімді, рахымды болу осы қоғамға қажет етіспей тұрған нәрсе. Мұғалім Мақатаевтың өлең шумақтарында жарылқама берме маған жауыздықтың семсерін, мейірім бер мұңайғанда жасың сүртем мен сенің, мейірім бер, мейірім бер жүрегіңді тас қылма, үйдегі ана мейірін бер түде жортқан қасқырға дейді. Сондықтан да қоғамға мейірімізді нұр секілді жүрек қадырлағайын. Хазрет Абу Бәкір радиаллаху анху қоштасу қажылығында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям барша сахабаларына былай деп айтты. Бұл күн қай күн? Сосын енді бұл күн енді Арафа күні. Біз енді Арафа күн деп айтуға жаңағы не алды дейді. Құрбандық шалатын күн Арафа күннен кейінгі. Содан біз үндемедік дейді. Пайғамбарымыз бүгін құрбандық шалатын күн емес па? Иә дедік. Бұл ай қандай ай? Білесіздер, бұл ай Зүлхиджа емес па дейді пайғамбарымыз. Тағы да біз иә дедік. Бұл қай қала? Бұл қасиетті Мекке қаласы емес пе? Иә, Мекке қаласы. Бұл күн қалай қандай қасиетті болса, бұл ай қандай қасиетті болса, бұл қала қандай қасиетті болса, сіздердің қандарыңыз, сіздердің жандарыңыз, сіздердің мал мүліктеріңіз сондай қасиетті, қастерлі. Мұсылман, мұсылман бауыр, бір-біріне бауыр деп сондай қаны, жаны, малы, барлығы қасиетті екендігін, қастерлі екендігін пайғамбарымыз тілге тиек етті. Абдулла ибн Омар радиаллаху анху қабаға қарап былай деді, қабаға қарады да былай деді, сен қандай ұлықсың ей қаба, сенің қадір қандай биік, алайда Алланың құзырында мұсылманның қадірі сенен ұлық, мұсылманның қадірі сенен ұлық, егерде ол Алла тағаланың сүйікті құлы болса, пайғамбардың лайықты үмбеті болса. Сондықтан да құрметті мұсылман бауырлар, Құран-ы Кәрімде Хужурат сүресінде иннамал мұминуна ихва, мұминдер, мұсылмандар бір-бірімен бауыр екендігін тілге тиек етеді. Құран-ы Кәрімде уал мұминуна уал мұминат,
бағылуғым әулия ұбағыд. Мүмен ерлер мен мүмен әйелдер бір-бірімен дос, бір-біріне көмекші. Қараңыз, бір-бірімен дос, бір-біріне көмекші, бір-бірін жақсылыққа шақырады, жамандықтан тыяды дейді. Мұсылманның сипатын Алла Тағала біздерге осылай білдіріп отыр. Абдулла ибн Омар радиаллаху анху бір күні Алла елшісі Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям мінберге шығып, дауыс көтеріп, уа тілімен иман келтіріп, жүрегіне иман кірмеген халайық. Мұсылман мұсылманды ғайбаттамасын. Олардың әлсіз тұсын іздемесін. Кімде кім мұсылманның әлсіз тұсын және де кемшілігін іздесе, Алла Тағала оның да әлсіз тұсын, кемшілігін, қателігін табады. Және де ол адам үйінің ішінде отырса да шәрмәндәсін шығарады, масқарасын шығарады дейді. Бір хадиспен тоқтайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Атадруна мал муфлис?" Шығынға ұшыраған кісінің кім екенін білесіңдер ма дейді пайғамбарымыз. Шығынға ұшыраған кісінің кім екенін білесіңдер ма дейді. Сосын біз айттық: Әл муфлису фина мен ла дархам лаху ва ла мата. Енді біздің ойымызша шығынға ұшыраған дирхамы жоқ, ақшасы жоқ, ештеңесі жоқ адам шығар деп ойлаймыз деді сахабалар. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай деді: менің үмбетімнен шығынға ұшыраушылар қиямет күнінде намазымен, оразасымен, зекетімен, қажылығымен Алланың құзырына келеді. Бірақ та ол біреудің малын жеген, біреудің ар-намысына тиген, біреуді сөккен, біреудің ақысын жеген болады. Сөйтіп Алла Тағала соның жасаған сауаптарын алып, ақысын жаңағы сөзі тиген, ақысын жеген кісіге беріледі. Есеп қисап осылай жалғаса береді. Алайда сол кісінің сауабы түгейді, бітеді. Одан кейін келген кісілер тағы да шағымданады. Сосын Алла Тағала сол шағымданушы, ақысын жеген кісінің күнәсін алып, сол кісіге мойнына артады, жүктейді. Міне, зиянға ұшыраған мүминнің жағдайы осындай дейді. Сондықтан да оққан намазымыздың, тұтқан оразамыздың, жасаған жақсылығымыздың, сауабымыздың ешбірі еш кетпесін дейтін болсақ, мұсылманның ақысына өте жіті қадағалауымыз қажет. Ақысына кірмейік. Бұл өмірдің мақсаты не? Мұсылман баласы ешқашан, ақылды мұсылман баласы өзінің шынайы өміріне жұмыс жасайды. Өмірдің мақсатын нық түсінген адам ақыретін ойлайды. Сондықтан да қадірлі ағайындар, ақылды адамға иман парыз, иманды адамға құлшылық парыз деген мұсылман арасындағы өз міндеттерімізді ұмытпайық. Әрбір қазақ менің жалғызым, әрбір мұсылман менің бауырым деп білейік. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос. Малыңды жауға, басыңды дауға, қор қылма, қорға татулас дейді Хәкім абай. Сондықтан да қадірлі мұсылман бауырлар, қадірлі ағайын, мына өмірдің мәнін, мақсатын ұғынайық.
жаңа сөздің басында айтып кеттік. Мына заманымызда, қазіргі қоғамда мейірімділікке мұқтажбыз. Адам баласы ауаға қандай мұқтаж болса, біз қазіргі таңда мейірімділікке мұқтажбыз. Бір-бірімізге мейірімділікпен қарайық. Мән ләм ярхам, мән лә ярхам, лә юрхам дейді. Егер сен мейірімділік танытпасаң, саған ешкім, ешқашан мейірімділік танытпайды дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Сондықтан да барынша, мейлінше бала шағамызға, отбасымызға, әкешемізге, туыстарымызға, дос жарандарымызға, ағайындарымызға, мұсылман бауырымызға, адамзат баласына мейіріммен қарайық. Мейірімділікпен мәміле жасайық. Алла Тағала баршамызды өзіне лайықты құл, пайғамбарымызға лайықты үмбет болуды нәсіп етсін. Алхамдулилля, уассалату уассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Аллахумма иннака афуун каримун тухиббул афва фаъфу анна я рахмар рахимин. Аллахумма ваффиқна иля ма тухиббу ва тарда. Аллахумма إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال وبرحمتك يا أرحم الراحمين آمين.